Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы электр өрісіндегі диэлектриктер. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар: электростатикалық өрістегі диэлектриктер, поляризацияланған зарядтар, поляризациялану, диэлектриктердің түрлері, заттың диэлектрлік қабылдауы және оның температураға тәуелділігі, электрлік ығысу, екі диэлектриктің бөліну шекарасындағы шарттар және өткізгіш диэлектрик. Электр зарядтарының өзара әсерлесу энергиясы, зарядталған конденсатор мен өткізгіш жүйесінің энергиясы, электростатикалық өрістің энергиясы, электростатикалық өріс энергиясының көлемдік тығыздығы. Жалпы, диэлектриктерде біз электр тоғын өткізбейтін заттарды айтамыз. Кейде оларды изоляторлар деп те атайды. Диэлектриктер полярлы және полярсыз болып екіге бөлінеді. Молекулаларындағы оң және теріс зарядтар центрлері дәл келетін болса, онда диэлектриктер полярсыз деп аталады. Сыртқы электр өрісінде орналасқан полярсыз диэлектриктің молекуласындағы оң және теріс зарядтар бір-біріне қатысты ығысады. Оң зарядтар электр өрісі бағытында, ал терісі зарядтар өріс бағытына қарсы. Нәтижесінде молекула электрлік дипольға айналады, және оның дипольдік моменті электр өрісінің кернеулігіне тура пропорционал болады. Яғни PL тең альфа А эпсилон 0 Е. Бұл жердегі альфа деп отырғанымыз 4πr кубқа тең молекуланың полярлануы. Қалыпты жағдайда полярлы диэлектриктердің молекулаларын электрлік диполь деп қарастыруға болады. Электрлік диполь деп бір-бірінен қашықтықта орналасқан, шамалары бірдей, бірақ таңбалары қарама-қарсы зарядтан тұратын электрлік жүйені айтады. Яғни суретте көрсетілгендей. Электрлік дипольді диполға электронмен бір-бірінен L қашықта орналасқан электронмен протонды да мысалға алуға болады. Электрлік дипольді сандық сипаттау үшін дипольдік момент немесе электрлік момент деп аталатын физикалық векторлық шама енгізілген, ол Q көбейтілген L-ге тең болады. Электрлік дипольдің берілген нүктедегі электр өрісінің потенциалын анықтайық, яғни бізде экранда суретте оң және бір-бірінен L қашықта орналасқан оң және теріс зарядтар тұр. Яғни осы оң теріс зарядтың мына нүктедегі өріс кернеулігін есептейтін болсақ, бұл жерде бізде оң зарядтан қашықтық R плюс деп алып, теріс зарядтан қашықтық R минус деп алатын болсақ, ол мына келесі өрнекпен өрнектеледі, яғни ол тетті бұрышқа тәуелді болады. Және біз электр өрісінің суперпозиция принципі бойынша потенциалды анықтайтын болсақ, яғни өткен сабақтарда қарастырғандай, Q бөлінген 4π эпсилон 0, 1 бөлінген R плюс минус, 1 бөлінген R минусқа тең болады. Әрғарай өрнекті түрлендіретін болсақ, ортақ бөлімін тауып, R плюс пен R минустың көбейтінісін R квадратқа тең деп, ал 2A тең L деп алатын болса, онда потенциал Q 2A косинус тетті 4π эпсилон 0 R квадратқа тең болады. Электрлік дипольдің электр өрісінің потенциалы келесі өрнекпен анықталады. Яғни Q мен L-дің көбейтінісінің орнына P L-ді енгізетін болсақ, онда фи PL косинус тетті 4π эпсилон 0 R квадратқа тең болады. Енді кернеулігін анықтайтын болсақ, берілген нүктедегі дипольдің тудыратын электр өрісінің кернеулігі екі құрамаға жіктеледі, яғни ол біреуі оң зарядтан, біреуі теріс зарядтан қашықта орналасқан нүктедегі зарядтардың жеке-жеке өріс кернеуліктері. Енді осы жерде E гамма дефи по ДР-ге тең болады, агер, ал Е тетті бір минус бір бөлінген Р дефи по тетті-ға тең болады. Яғни біз алдындағы потенциалдың теңдеуі бойынша
теңдеуін ДР бойынша дифференциалдайтын болсақ, онда ER 2 PL косинус тетті бөлінген 4 P эпсилон 0 R кубқа тең болады. Ал E тетті PL синус тетті бөлінген 4 P эпсилон 0 R кубқа тең болады. Бұл екі вектор өзара перпендикуляр болғандықтан, оның E өріс кернеулігі Пифагор теоремасы арқылы анықталады. Яғни порта келетін болса, ол мына келесі теңдеумен анықталға болады. Электрлік дипольдің сонымен электр өрісінің кернеулігі мына өрнекпен анықталады. Және ол диполь моментіне және R куб қашықтыққа сонымен қатар тетті бұрышқа тәуелді. Электрлік дипольді электр өрісіне енгізгенде оған өріс тарапынан қос күш момент әсер етеді. Күш моменті M, U, E, L синус альфаға тең болады. Бұл жерде жаңа айтқандай Q мен L-дің көбейтіндісі P-ға тең екенін ескерсек, яғни дипольдің электрлік моментіне. Бұл күш моментінің әсерінен диполь электрлік моменті өріс бағытына параллель болатындай түрде орналасады. Сыртқы электр өрісіндегі дипольдің потенциалдық энергиясы минус QEL косинус альфаға тең, әрі қарай минус PE косинус альфаға тең болады, яғни экрандағы суретте көрсетілгендей. Не электрлік диполь берілген, оң және теріс зарядталған екі заряд көрсетілген. Сыртқы электр өрісінде диэлектриктегі оң және теріс зарядтардың қайта таралып орналасуы диэлектриктердің поляризациясы деп аталады. Диэлектриктің поляризациясын сандық сипаттау үшін поляризация векторы енгізілген. Бірлік көлемдегі дипольдік моменттердің қосындысын поляризация векторы деп атайды. Ал өлшем бірлігі кулом бөлінген метр квадратқа тең болады. Ал поляризация векторының өзі 1 бөлінген дельта V, яғни P, L-дің қосындысына тең болады. Изотропты полярсыз диэлектриктер үшін поляризация векторы сыртқы электр өрісінің кернеулігіне тура пропорционал болады. Яғни P, каппа, эпсилон 0, Е-ге тең болады. Мұндағы каппа деп отырғанымыз альфа көбейтілген N, диэлектриктің ауырлығы деп атайды. Ал диэлектриктің ауырлығы диэлектриктің тегіне және температурасына тәуелді болады. Диэлектриктің молекуласының құрылысына байланысты поляризация үшке бөлінеді. Бағытты, ионды және электрондық болып. Бағытты полярлы диэлектриктерде байқалады. Полярлы диэлектриктің молекулалары сыртқы электр өрісіне енгізілгенде электрлік моменттері сыртқы өрісімен бағыттас болатындай түрде орналасады. Электрондық поляризация полярсыз диэлектриктерде байқалады, яғни сыртқы электр өрісіне енгізгенде полярсыз диэлектриктердегі оң және теріс зарядтар бір-біріне қатыстасады. Ал иондық поляризация иондық кристалдарда байқалады. Полярлы диэлектриктің поляризациясы абсолют температураға тәуелді болады. Яғни P тең 1 бөлінген дельта V, осында PL. Бұл жердегі N-нің дельта V-ға қатынасы PL-дің орташа мәніне тең, ал N-нің дельта V-ға қатынасы ол концентрацияны береді. Сонымен P, N, P, L-дің орта мәніне тең болады. Яғни бұл жердегі P орта, PL-дің орта мәні дегеніміз диэлектриктің кішкене ғана дельта V көлеміндегі барлық N молекулалардың концентрациясының дипольдік моменттерінің орта мәні болып есептеледі. Және ол PL-дің квадраты бөлінген 3 қаты көбейтілген E-ге тең болады. Әлсіздеу өрістерде диэлектриктің ауырлығының температураға тәуелділігі каппа тең N0PL квадрат 3 эпсилон 0 каты формуласымен анықтала. Ал бұл формула Дебай-Ланжевен формуласы деп аталады. Сыртқы электр өрісіне орналасқан өткізгіш бетінде теңеспеген оң және теріс зарядтар болады.
Бұл зарядтарды байланысқан зарядтар деп атайды. Диэлектриктің ішіндегі электр өрісі үшін суперпозиция принципі бойынша қорытқы электр өрісі сыртқы электр өрісімен байланысқан зарядтар тудыратын электр өрісінің векторлық қосындысына тең болады. Яғни Е эпсилон 0 плюс Е'. Е0 плюс Е'. Мұндағы Е0 сыртқы электр өрісі, ал Е' байланысқан зарядтар тудыратын электр өрісі. Жоғарыдағы айтылғандарды ескеретін болсақ, диэлектриктегі электр өріс үшін Астрогатский Гаусс теоремасы келесі түрде жазылады. Яғни 1 бөлінген эпсилон 0 Q қосылған Q тетті. Байланысқан зарядтардың шамасы Q интеграл минус интеграл S бойынша PdS-ке тең болады. Олай болса, орындарына қоятын болса, Е0, эпсилон 0, Е плюс П, дыны береді. Бұны электрлік ығысу, немесе индукция векторы деп атайды. Өлшем бірлігі кулон бөлінген метр куб квадратқа тең болады. Электрлік ығысу векторы зарядтардағы электр өрісін сипаттайды. Диэлектриктердегі электр өріс үшін Астроградский Гаусс теоремасы, яғни S бойынша интеграл ddS тең куға. Яғни диэлектриктегі тұйық бет арқылы өтетін ығысу векторының ағыны осы бет қамтитын еркін зарядқа тең болады. Ал поляризация векторы P, Kp, эпсилон 0, Е тең екен ескерсек, бізде D тең эпсилон 0, Е плюс, Kp, эпсилон 0, Е. Олай болса, эпсилон 0, Е-ні жақшаның сыртына шығаратын болса, 1 плюс Kp жақшаның ішінде қалады, және ол эпсилонға тең деп белгіленеді. Мұндағы эпсилон дегеніміз өлшемсіз бірлік ортаның диэлектрлік өтімділігі деп аталады. Ортаның диэлектрлік өтімділігі электр өрісі вакуумнен диэлектрикке өткенде қанша есе кемитіндігін көрсетеді. Электр өрісі вакуумнан диэлектрикке өткенде, яғни эпсилон есе азаяды. Сол себепті ортадағы электр өрісін сипаттайтын шамалар вакуумдыққа қарағанда 2 есе кіші болады. Мысалы, кулондық күш және нүктелік зарядтың тудыратын өрісінің кернеулігі мен потенциалы келесі формулалармен анықталады. Яғни бізде кулон заңында өріс кернеулігінде эпсилон 0-дың қасына эпсилонды енгіземіз. Зарядталған оқшау өткізгіштерді электр өрісінің энергиясы келесі формуламен анықталады. Яғни фи көбейтілген ку бөлінген 2-ге тең. Бұдан біз фидің ку бөлінген с екенін ескеретін болсақ, ку квадрат бөлінген 2c болады. Немесе кудың фи көбейтілген с екенін ескерсек, с фи квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Ал зарядталған конденсатордың энергиясы осы жердегі потенциалдың орнына потенциал айрымын, яғни у кернеуді қою арқылы анықталады. Зарядталған конденсатордың энергиясын оның астарларының арасындағы өрісін сипаттайтын шамаларды енгізіп өрнектеуге болады. Мысалы, жазып конденсатордың электр сыйымдылығы эпсилон 0 эпсилон S бөлінгенді екенін біз алдыңғы сабақтарда өткенбіз, және осыны орнына қоятын болсақ сының, онда эпсилон 0 эпсилон S у квадрат бөлінген 2t болады. Яғни бұл жерде, егер біз S көбейтілгенді және U бөлінгендінің квадраты деп түрлендірсек, бізде өрнекте ештеме өзгермейді, бірақ біз S-тің дыға қатынасын көлем арқылы түрлендіретін болса, онда және U-дың дыға қатынасының Е кернеулікке тең екендігін ескеретін болса, онда электр өрісінің энергиясы эпсилон 0 эпсилон Е квадрат бөлінген 2 көбейтілген бұға тең болады.
ал бірлік көлемдегі электроэнергиясын өріс энергиясының тығыздығы деп атайды, және ол кішкене W әрпімен белгіленеді. W-дің V көлемге қатынасына тең болады. Олай болса, W тең эпсилон 0 E квадрат бөлінген 2. Бұл электр энергиясының көлемдік тығыздығы өлшем бірлігі джоуль бөлінген метр кубтік болады. Енді бүгінгі сабағымыздағы бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: диэлектриктер дегеніміз не? Екінші сұрақ: электрлік диполь деп нені айтады? Үшінші сұрақ: сыртқы электр өрісінде диэлектриктегі оң және теріс зарядтардың қайта таралып орналасуы қалай аталады? Төртінші сұрақ: диэлектриктің молекуласының құрылысына байланысты поляризация қалай бөлінеді? Бесінші сұрақ: диэлектриктердегі электр өрісі үшін астроградский гаусс теоремасы қалай жазылады? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.